Биыл өңірде 480 түлек алтын белгі иегер атанды. Олардың басым бөлігі қала мектептерінде білім алған. Қазіргі уақытта нақ осы түлектер өздері таңдаған пәндер бойынша ұлттық бірыңғай тест тапсырып жатыр. Толығырақ тілші бейне материалында. Биыл аймақта 9236 оқушы мектеп бітірді. Оның ішінде 490 оқушы алтын белгіден үмітті болды. Дегенмен тапсырылған емтихан нәтижесінде құрметті марапатқа білімі мен өзін дәлелдеп үздік шыққандар ғана ілікті. Оқу жылы аяқталғаннан кейін 11-ші сынып түлектері 5 пәннен емтихан тапсырып, оның 2 пәні бойынша облыстық комиссия алтын белгілерге үміткерлердің жазбаша жұмыстарын тексерді. Тіл бойынша емтихан және алгебра және анализ бастамалары бойынша. Бұл емтихандардан 10 үміткер өз білімдерін растай алмай, 4 бағасын алып, 480 алтын белгі үміткері иегер атанды. Жалпы облыс бойынша ең көп алтын белгі иегері қаладағы номер 78-ші жалпы білім беретін орта мектеп гимназиясынан анықталып отыр. Биыл білім ордасындағы 12 түлек берілген емтиханнан сүрінбей өтіп, өз арманына қол жеткізді. Шәкірттерінің үздіктер қатарынан көрініп, ұстаздарының еңбегін ақтағанына мектеп директоры да қуанышты. Балалардың өзінің шынайы білімдері алып отырған және тек қана бұл 12 оқушы сабақта ғана үздіктік танытып отырған жоқ. Бұл балалардың барлығы пәндік олимпиадаға қатысып, облыс деңгейінде бізге жеңіс алып келіп отырған оқушыларымыз. Үміткерлердің өздерінің арнайы заңнамада көрсетілген талап критерийлері бар. Сол талап критерийлері бойынша қараша айынан бастап құжаттарын жинақтау, оның ішінде балалардың бағасы, 5-ші сыныптан бастап барлығы бестік болуы керек, және балалардың жарыстарға қатысуы, осының барлығы жан-жақты қаралып, талданып, ол жалғыз біздің қолымыздан ғана өтпейді, қалалық облыстық комиссияның алдынан да өтеді. Әзірге аталған санаттағы мектеп бітіруші түлектердің екеуі ғана ұлттық бірыңғай тест тапсырып, 120-дан жоғары балл алған, ал қалғаны алдағы күндері тапсыруға үмітті. Өз қатарының көшін бастап, мемлекеттік сынақтан сүрінбей өткен қос білім алушы Тархан мен Дастан есімді егіздері. 6-шы маусым күні тапсырдым. Таңдау пәні математика география болды. Бойымда ешқандай қобалжу болған жоқ. Егізім екеміз бірінші кластан бері бестен оқыдық. Екеміз бір-бірімізге көмектестік. Алтын белгі жолында бір-бірімізге көмектестік. Біздің үйде негізі менің ағам да, менің әпкем де осы алтын белгімен бітірген болатын. Сол үшін оларға қарап алтын белгі алу мен негізі кішкентай кезімнен арманым болды. Және алғаныма мен қуаныштымын. Мектеп қабырғасында озат болып үйренгеннен кейін алдағы уақытта да осы қалпымды мен міндетті түрде сақтап қалғым келеді. Бұйырса түскелі отырған мамандығымда да мен өзімнің қатарымның алды болып осындай озат оқушы ретінде, озат түлек ретінде бітіріп шыққым келеді. Бұйырса журналистика саласын таңдап отырмын Астана қаласына, Еуразия ұлттық университетіне. Айта кетейік, былтырғы оқу жылында нақ осы білім ордасында 14 түлек алтын белгі иегері атанған. Биылғы түлектердің де аяқ алысы жаман емес. Әрбірінің келешекке құрған мақсаты айқын, арманы биік. Ендігі кезекте олар ұлттық бірыңғай тесттен жоғары балл алуды межелеп отыр. Нұрболат Қуантайұлы, Бақытжан Едігеев, Ақтөбе телеарнасы.